саламатсыздар бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы сақталатын процедуралар және трейкерлер осы тақырыпқа байланысты қарастырылатын сұрақтарымыз бірінші сақталатын процедуралар екінші трейкерлер үшінші курсордың қолданылуы төртінші қателер туралы хабарламалар сақталатын процедуралар деп отырғанымыз бір рет компиляцияланып одан кейін серверде сақталатын sql операторларының жиынтығынан тұратын мәліметтер қорының объектісі сақталатын процедураларды пайдалану мәліметтер қорымен жұмыстың қосымша екемділігін қамтамасыз етеді өйткені сақталатын процедураларды орындау sql жеке операторлар тізбегінен қайда қарапайым сақталатын процедуралар орындалудың жоғары жылдамдығын қамтамасыз ете отырып мәліметтер қорында компиляцияланған түрде сақталады яғни қандай да бір әрекеттерді алдын ала ә, дайындап компиляциялап серверге сақтап қоямыз және қажеттілігіне байланысты ә, мәліметтер қорымен жұмыс жасау барысында қолданамыз сақталатын процедуралар транзакт SQL тіліндегі программалық кодтың фрагменті сонымен қатар олар серверде орындалады сақталатын процедураларда кез келген sql ұсыныстарды қолдануға болады бұл жерде тек қолданылмайтын sql құрылымдары create default create rule create trigger және create view осы операторлардан басқа ұсыныстардың барлығын қолдануымызға болады сақталатын процедуралардың негізгі қолайлылығы компьютер сервер қуаттылығымен шектелген ақпаратты тез өңдеуі болып табылады жалпы сақталатын процедураларды пайдаланудың көптеген артықшылықтары бар сол артықшылықтарға тоқталу өтейік біріншіден сақталатын процедуралар логика бөлігін мәліметтер қорының серверіне шығаруға мүмкіндік береді ол ақпараттық жүйе мәліметтер қорының клиенттік бөлігінен тәуелділігін азайтады екіншіден сақталатын процедуралар жобаның модульдігін қамтамасыз етеді олар бір мәліметтер қорында қолданылатын клиенттік қосымшалар үшін жалпы болады ал бұл кодтың қайталануын болдырмайды да ә, соның есебінен қосымшаның өлшемін азайтады келесі артықшылығы сақталатын процедуралар қосымшалардың бірге жүруін оңайлатады процедуралар жаңартылған кезде өзгертулер де автоматты түрде барлық қосымшаларда бейнеленіп отырады келесі артықшылығы сақталатын процедуралар ақпараттық жүйенің жұмысының тиімділігін арттырады олар клиентпен емес желілік трафигі төмендетілген сервермен орындалады келесі артықшылығы сақталатын процедуралардың орындалу жылдамдығы жеке sql операторлар тізбегінен жоғары болып келеді ол сақталатын процедуралардың серверде компиляцияланған түрде сақталуына байланысты осындай бір қатар артықшылықтар бар жалпы сақталатын процедуралар жоғарғы деңгейдегі тілдердің кәдімгі процедураларына ұқсас яғни біздер процедура ұғымымен таныспыз программалау тілдерінен процедура немесе функция алдынала ала дайындалған кішкене программаның фрагменті деп қарастырсақ болады яғни программалау барысында бірнеше рет шақырыла атауы бойынша шақырылатын сақталатын процедураларда да сол сияқты мұнда да енгізу шығару параметрлері болады және жергілікті өзінің қолданылатын локальды айнымалылар болады сонымен қатар сандық есептеулер мен символдық мәліметтер мен амалдар дерек қоры мен стандартты амалдар тағы басқалар орындалады оған қоса сақталатын процедураларда біз циклдарды тармақталу командаларын қолдануымызға болады енді көріну аймағына байланысты сақталатын процедуралардың бірнеше типтері болады олар бірінші жүйелік екінші жергілікті қосымша уақытша қашықтағы және кеңейтілген деп бөлінеді жүйелік сақталатын процедуралар администратор қолданатын серверде сақталып отырады жүйелік мұндай процедуралардың аттары сп символымен басталады жергілікті сақталатын процедуралар қолданушы деректер қорында орналасады уақытша сақталатын процедуралардың атаулары ә, осындай решетка белгісінен бір немесе екі решетка символымен белгіленеді тор символымен белгіленеді қашықтағы сақталатын процедураларды серверден шақыруға болады бірақ ағымдағы сервер бұл жерде аралық оның рөлін ойнайды сонымен қатар қашықтағы сақталатын процедураны өзі орналасқан серверден де шақыруға болады ә, келесі типі кеңейтілген сақталатын процедуралар ә, бұлар қандай да бір программалау тілінде жазылады кеңейтілген сақталатын процедуралар динамикалық байланыстар кітапханасы яғни DLL құрамындағы функциялар сияқты бейнеленеді мұндай процедуралардың атаулары xp символымен басталып жазылады енді сақталатын процедуралар мен орындалатын амалдар біріншіден сақталатын процедураларды құру сақталатын процедураларды құру үшін біз Create процедур операторын қолданамыз бұл оператор мәліметтер қорында жаңа сақталатын процедураны анықтауға мүмкіндік береді сонымен қатар егер де біз сақталатын процедураның құрамын өзгертетін болсақ ол кезде бізде алты процедур операторын қолдануымызға болады процедуралар тілі sql таратуларынан тәуелді бірақ ереже бойынша sql дің барлық инструкцияларын және сонымен қаса, қатар мынадай элементтерді де қосады яғни олар шартты операторлар цикл операторларының түрлері ерекше жағдайларды өңдеу мүмкіндіктері сонда көріп отырғандарымыздай, сақталатын процедураларды құру барысында біз программалау элементтерінде де қолдана аламыз және sql тілінің барлық мүмкіндіктерінде қолдана аламыз сақталатын процедуралар тақырыптан ә, және процедураның денесінен тұрады тақырып деп отырғанымыз create процедур қызметші сөзінен кейін көрсетілетін арнайы идентификатор және жақшаның ішінде біз параметрлер тізімін көрсетеміз одан кейін процедура денесі begin және end қызметші сөздерінің арасында орналасады яғни бұл жердегі процедура денесі деп отырғанымыз осы процедураның орындалу барысындағы қолданылатын барлық операторлар сақталатын процедураларды орындау орындауға жіберетін оператор процедураға тәуелді болады таңдау процедурасы оларға селект мәліметтерді таңдау операторының көмегімен орындалады яғни арнайы таңдаулар жасайтын болсақ қандай да бір біз селект операторын қолдануымызға болады одан кейін орындалатын процедураны шақыру үшін арнай экекют операторын қолданамыз егер ә, сақталатын процедураларды жою қажет болса онда дроп процедура операторы қолданылады сонымен қатар сақталатын процедураларда ретурн инструкциясы да қолданылуы мүмкін ол процедура орындауын тоқтатады ал инструкцияға жағдай кодын интерпретациялайды сақталатын процедурада қолданылатын барлық айнымалылар жергілікті олардың қолданылуына дейін хабарлану керек алдын ала хабарлану керек және осы процедураның шектерінде ерекше аттары болу керек әрқайсының. айнымалының көріну аймағы оның хабарлануына дейін кодтың барлық жолдарына таратылады айнымалы немесе параметрге мәнді меншіктеу үшін сет инструкциясын қолданамыз жалпы бүгінгі сақталатын процедуралар және триггерлер тақырыбын келесі дәрісімізде ары қарай жалғастыратын боламыз бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар